Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нұрбол Жұмабаев каналы. Бүгін біз бір жаңадан ойын ойнайтын боламыз. Бұл ойынның аты Доктор Слендер деген ойын алдық бүгін. Сол ойынды бұйырса ертең міндетті түрде сағат 2-ден обедте ма, кешке қарай ма, таңертең 11-де, 11:30, 12:30-дарда, түстен кейін осы видеоны, Доктор Слендер дегенді түсіретін болам. Сол кезде лайк басайық, смело лайк, каналға тіркелеміз. Тек қана маған жазылуыңыз керек. Лайк басамыз, каналға тіркелеміз, кеттік. Смело лайк басайық, достар. Сау болыңыздар, достар. Осы күтіңіздер. Менен көптен бері видео шыққан жоқ, әрине, кешірім сұраймын. Сабақ болды, каратэге барып жүрген сол. Одан кейін болды, осыдан кейін, Доктор Слендерден кейін, одан кейін видео түсіруді тоқтатамын. Бір апта болды видео түсірмегеніме. Осы ойынды түсіріп, бұйырса, осыдан тағы түсір десеңіздер, күшті болып жатса, лайк басамыз. Осы ойынды ертең күтіңіздер, ертең ойнаймыз міндетті түрде.